Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаламыздағы қымбат жеке меншікті емханасында екі жасар бүлдіршін дәрігердің ауыртпайтын екпесінен соң көз жұмды. Сорақысы балаға анестезия салған маманның осыған дейінде дәл осындай оқиғаға қатысы бар болуы мүмкін. Өңір экологиясын жақсарту үшін алдағы кезеңде жұмыстар жүргізіледі. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың халық алдындағы есеп беру кездесуінде қозғалған көптеген мәселелердің қатарында аймақтың экологиялық ахуалы да бар. 6 жасар Айша Абенова және 11 жастағы Алина Комиссарова шаһарымыздың ең сұлу ханшайымдары атанды. Кеншілер мәдениет сарайында мини-мисс Қарағанды байқауының ақтық сайысы өтті. Қаламыздағы қымбат жеке меншікті емханасында екі жасар бүлдіршін көз жұмды. Ресей елінен келген отбасы ұлдары дәрігердің ауыртпайтын екпесінен соң қайтыс болғанын айтады. Сорақысы балаға анестезия салған маманның дәл осындай оқиға қатысы бар болуы мүмкін. Өйткені бұған дейін өзге емханада жұмыс істеген дәрігер 2 жыл бұрын 13 жастағы қызға екпе салып, арты қайғылы жағдайға әкелген болатын. Қарағанды облысына Ресейден 5 жылдық келісім шартпен келген Наталья Арзамасцева «Олымды еліне табытпен әкетемін деп, үш ұйықтасамда түсіме кірген емес ет» дейді. Тісін емдетемін деп, сәбиінен көз жазып қалған ана баласының өліміне жекеменші клиникасының маманына айыптап отыр. Өйткені 2 жасар Семеннің жүрегі тіс емханасының дәрігері анестезия екпесін салғаннан кейін тоқтап қалған сөзінше. Никаких последствий нет. Сказала нам это прямо в глаза. Дәрігерлер екпенің зиянсыз әрі жеңіл екенін айтты. Тенидент клиникасының анестезиолог маманы қорықпаңыз деп сендірді. Мен баланың аллергиялық әсерінің барын айттым, бірақ құлақ асқан жоқ. Клиникалық өлімге түскен баланың өмірін тіс емханасының ақ халаттылары өз күшімен сақтап қалуға тырысқан. Бұл әрекеттерінен түк шықпаған соң мамандар жедел жәрдем шақыртуға бел буды. Бірақ Семеннің өміріне білікті дәрігерлер де араша түсе алмады. Санаулы секундтарда ақ миінде ісік пайда болған бала жансақтау бөлімінде көз жұмды. Ал тексеріс тағайындаған қоғамның денсаулығын қорғау департаментінің өкілдері екпе салған анестезиолог дәрігерінің қазірде істі болып жатқанын айтады. Сонымен қатар 2016 жылы Baby Dance стоматологиясында осы дәрігер өз қызметін атқарғанда жас баланың қайтыс болу фактысы да тіркелген болатын. Сол жылы 2016 жылы департаментпен тексеріс өткізілген еді. Осымен екінші рет екпесі өлімге әкеп соқтыруы мүмкін маманды уақытша қызметінен босатыпты. Шу шыққан тіс емханасының анестезия мен реаниматология бөлімінің де жұмысы тоқтап тұр. Ал күні кеше ұлдарын Ресейдің Омск қаласында жерлеген қаралы отбасы тіс дәрігерін жауапқа тартпай қоймаймыз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осыдан 4 ай бұрын ғана жұмысшысы тепловозын астында қалып қайтыс болған ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамында тағы да адам көз жұмды. Бұл жолы Алпауыт компанияға қарасты зауытта 39 жастағы азамат биіктен құлап мерт болды. Жан түршігерлік оқиғаны бейне камераларына түсірген куәгерлер жұмысшының 60 метр биіктіктен құлағанын айтады. Жарақаттардың қатты болғаны сонша азамат есіне келмей оқиға орнында жан тапсырған. Ал әдетте жауаптан оңай құтылатын ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының өкілдері бұл жолы да көз жұмған еңбеккердің жақындарына көңіл айтумен ғана шектелді. Ресми хат таратқан компанияның мамандары 1979 жылғы азаматтың өліміне қатысымыз жоқ дейді. Сөздерінше, конвертерлік цехына марқұм Мегалит атты мердігер компаниясының атынан электр дәнекерлеуші ретінде келген екен. Енді болған жайдың егжей-тегжейін құрылған арнайы комиссия мүшелері анықтамақ. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың халық алдындағы есеп беру кездесуінде көптеген мәселелер қозғалды. Атап айтқанда, аймағымыздағы экологиялық ахуалдың күрделі мәселесі. Өңір экологиясын жақсарту үшін алдағы кезеңде жұмыстар жүргізіледі, деді аймақ басшысы. Теміртауда қардың қара түске өзгеруі Қарағандыда биыл алғаш рет болып отыр. Қыстың басында бұл тақырып республикалық деңгейде облыста да биліктің барлық сала органдарының өкілдерімен бірнеше рет талқыланған. Сараптама нәтижесінде мамандар бұл жағдайды ауа райының әсерінен болуы мүмкін деп болжаған. Ал көпшілік кәсіпорындардың қоқысынан ауаға улы газ бөлініп, қар қарайып кеткен және Қарағандының басқа өңірінде қара түсті қар кездесе қоймайды дейді.
Единственный вопрос, который волнует, наверное, всех жителей города Темиртау, когда мы сможем дышать чистым воздухом. И меня волнует особенно, какие меры будут приняты конкретно по городу Темиртау. И могут ли вздохнуть люди спокойно, что у их детей будут чистый воздух и будущее. Облыс әкімінің пікірінше, Теміртаудағы экологиялық жағдайды тәуелсіз сарапшылармен бірге арнайы жұмыс тобы қарастырған. Бүгінде бар мәселе жан-жақты зерттеліп, металлургтер қаласының экологиясын жақсартуға кешенді жоспар жасалды. Ең бастысы аталмыш жоспарды қаланы қоқысқа толдыратын өндірістер қабылдады. Енді орындауы тиіс. Кеңес кезінде жел болмағанда немесе жел қалағыры ойысқанда барлық комбинаттар өнім өндіру көлемін азайтатын. Біз енді осыған қайтып келе жатырмыз. Кәсіпорындар да біздің ұсынысымызды қабылдады. Кәсіпорындарды модернизациялау бойынша кешенді жоспар жасалған. Екіншіден қаланы абаттандыру жұмыстары да кезекте тұр. Ол үшін облыстық бюджеттен қаржы бөлінді. Ал ақпанның соңында Теміртауға халықаралық сарапшы мамандар келеді деп күтілуде. Облыс әкімінің есебінде көктемгі мезгілде қауіп төндіретін су тасқында қозғалды. Аймағымыздағы елді мекендерде су тасқынның алдын алу мақсатында нақты шаралар қолға алынды, дейді Ерлан Қошанов. 2017 жылы гидротехникалық құралдар жөндеуге қаржы бөлініп, 70% қалпына келтірілген. Мы знаем, какие населенные пункты наиболее подвержены подтоплениям. Біз қандай ауылдарға су тасқыны қауіпі төндіретінін білеміз. Біз ол жағдайдың алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол ауылдардың айналасында 42 шақырымға дейін қорғаныстық құрылыстар жүргізілді. Ол елді мекендердің айналасында 1 шақырымға дейін бөгеттер жөнделіп, 7 шақырымға дейін су ағарлар тазаланды. Синоптиктер биылғы көктемде аса қауіптің сезілмейтінін ескерткен. Алайда арқаның күніне сенім болмағандықтан арқаны кенге салуға болмайды. Қазіргі таңда 200-ден астам гидротехникалық құрылғылар күндізіні бақылауда тұр. Көктемгі су тасқынына қарсы шаралар жергілікті аудан қала әкімдігі мен төтенше жағдайлар департаментінің күшімен атқарылмақ. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда мини-мисс Қарағанды сұлулық және дарын байқауының ақтық мәресі өтті. Оған аймағымыздан жиналған кішкентай арулар қатысты. Олар өзін-өзі таныстыру, дефиле, би билеу және өз өнерлерін көрсету бойынша сынға түсті. Ал конкурстан жиналған барлық қаражат қатерлі ісікпен ауыратын 1,5 жастағы Света Закарянның еміне жұмсалады. Минимис Қарағанды байқауына 6 мен 8 және 9 мен 12 жас аралығындағы 23 талантты жеткіншек қатысты. 5 кезеңнен құралған сайысқа үміткерлер өздерін таныстырып, өнерлерін ортаға салды. Қатысушылардың көбі өздерінің бақтарын халықаралық байқауларда сынап үлгеріпті. Солардың бірі 11 жастағы Алина Комиссарова. Ол Грецияда өткен сұлулық конкурста әлем аруы атанған. Бұдан бөлек бос уақытында көркем гимнастика және сән көрсетумен шұғылданады. Келешек арманы әлем таниты модель болғысы келеді. Өзінің женіске 100% дайынмын деген Алинаның үміт ақталып, мини-мисс Қарағанды атанып, тағы бір мәрте басына тәж тақты. Я помогла всем бездомным животным. Женіске жететініме толықтай сенімді болдым. Мен біріншіден үйсіз жүрген жануарларға көмектесер едім. Содан кейін жетімдер үйіндегі балаларға көп ойыншықтар сатып алып таратамын. Сондай-ақ сұлулық байқауы қайырымдылық шарасы ретінде өтті. Ондағы жиналған қаражат Теміртау қаласының кішкентай тұрғыны қатерлі ісікпен күресіп келе жатқан Света Закарянның еміне жұмсалмақшы. Ұйымдастырушылардың айтуынша көмек қолын созып, демеушілік білдіргендер көп. Сол себептен де әрбір қатысушы сыйлықсыз қалмайтын көрінеді. Марапат өте көп, спонсорларымыз бірнеше сыйлық береді, бір адамнан бірнеше сыйлық. Бәрі қыздар, 23 қыз көп сыйлық алады. Сайыс қорытындысы бойынша кішкентай ханшайымдар түрлі аталым егер атанды. Женімпаздарға арнайы сыйлықтар үйлестірілді. Ал гран-при егерлері республикалық байқауға жолдама алды. Айжышқын Сесен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді.
Мене ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал Қарағанды мемлекеттік медициналық университетінде халықаралық медициналық терминдерді қолдануды белгілі жүйеге түсіру және дәрігерлердің оқулықтарын бір стандартқа негіздеу мәселелер талқыланды. Ғылыми конференцияға Атырау, Семей, Алматы, Астана сияқты әр өңірден ғалымдар келіп қатысты. Медицинадағы терминдердің көпшілігінде грек-латын тіліндегі сөздер қолданылады. Кейінгі уақытта медициналық терминдер қазақ тілінің лексиконында бұрыннан бар төл сөздермен толығып жатыр. Ғалымдардың пікірінше, осындай конференциялар тілдің дамуына жол ашып, қазақ тілінің қолдану аясында кеңейтеді. Бүгінде медициналық терминдер бірізге түспей, әр өңір немесе әр оқу орны өзінше өзгертуде. Денсаулық сақтау министрлігінің терминология комитетінде әр университеттен 2-3 адамнан жалпы 900-дей мүшесі бар. Енді сала мамандары біркелкі терминдер дерді қалыптастырса, жоғарғы оқу орындарының студенттерін оқытуда ең маңызды қадам болмақ. Сөздерді біз тікелей аударып алуымыз керек. Енді негізгі сөз латын, грек тілдері ғой. Немесе оған балама сөз табуымыз керек. Немесе сол сөзді қазақ тілінде дыбыстап жеткізуіміз керек. Яғни сол күйінде, мысалы латын тілінде грек сөзін грек, орыс сөзін күйінде біз қабылдауымыз керек емес. Өйтсек біздің тіліміз бұзылады. Конференцияға тек сала мамандары ғана емес, лингвистер, аудармашылар, республикалық терминология комиссиясының сарапшылары да қатысты. Ғылыми конференцияда ғалымдардың назарына фармакология және фармацевтика саласындағы 2500 сөз ұсынылды. Жиынға әр өңірден келген ғалымдармен қоса медицина университетінің студенттері де жиналды. Олардың да терминология бойынша өздерінің ұсыныстары бар. Бүкіл тілдерде бірдей қолданылатын терминдерді қайта төл сөзге ауыстырудың керек жоқ деп ойлаймын. Және менімен де келген басқа студенттерде сөйтіп ойлайды. Ал кейбір терминдер анатомиядан мысалы кейбір терминдер біздің керісінше қазақтың төл сөздерін керек етеді. Өйткені қазақтар мысалы сүйектерін атауларын солардың бәрін қазақша атайды. Алғашқы қазақ тіліндегі медициналық терминдер кітабын жазған Ахмет Төре профессордың сөздігінде 40 мың сөз қамтылған. Енді одан кейін ғалымдар еңбектеніп, біраз қазақ тіліндегі терминдерді енгізді. Кейін орыс тілінен енген 14 әріпте қазақ тілінің қолдану ережесін бұзып жіберді. Енді латын әліпбиіне көшкенде де осынау келеңсіздіктерден құтылып, тікелей терминдерді түбір күйінен аударуға немесе сол күйінде қолдануға мүмкіндік туады. Конференция барысында ғалымдар Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік академиясының мамандары ұсынған фармацевтикалық сөздікті талқылады. Енді қазақстандық барлық мамандар бұл сөздікті қалыптастыруға өз үлестерін қоспақ. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Санат клиника диагностикалық 16 орталығы қала тұрғындары үшін кен ауқымды қызметтерді ұсынады. Жаңа мекеме әлемдік стандарттарға сәйкес медициналық құрылғылар түрлерімен жабдықталған. Мұнда барлық жастағы адамдарға сапалы дәрігерлік қызмет көрсетуге толық жағдай жасауға дайын. Кез келген ауқасада медициналық мекемеге барған кезде ондағы қызмет түрлеріне 10 бағаларын бермей жатады. Алайда санат жана клиникалық диагностикалық 16 орталығы қоғамда қалыптасқан барлық стереотиптерді жояды. Мұнда алдымен науқасты жылы қабақ танытып қарсы алады. Содан кейін өз саласының ең үздік мамандары тиісті көмек көрсетіп, олардың кейінгі жағдайын мұқият бақылайды. Сондай-ақ медициналық орталық базасында қызметкерлерді қайта даярлау республикалық орталығының филиалы жұмыс істейді. Онда әрбір адам өзінің білімі мен біліктілігін арттыруға мүмкіндігі бар. Здесь у нас есть индикатор приближенной боли, приближенный стоп, например, глубина нажатия контролируется. Кроме этого, догоспитальный этап подачи экстренный кислород ИВЛ методом. Видите грудную клетку? Видите? Это все обучается.
Санат клиникасы жақындаған ашылғанына қарамастан орталық мамандары өздерінің алғашқы науқастарының өмірін сақтап қалды. Марта Қадырғалиева 81 жаста. Қарағандылық тұрғын мекемеге басының жиі айналғаннан кейін барып жүгінген. Санат орталығының кардиолог маманы әйелдің диагнозы уақытылы анықтап, толық сараптама жүргізді. Нәтижесінде зейнеткерге ота жасауға квота берілген. Қазір Кейуана өзін жақсы сезінеді және үнемі санат қызметкерлеріне алғысын білдіреді. Сондай-ақ дәрігерлер оның ғана емес, күйеуінің өмірін де сақтап қалды. Тамыр ауруынан ер адам аяғынан айырылып қала жаздаған. Бұл жағдайда да орталық мамандары тез әрі сапалы көмек көрсеткен. Как они вовремя деда моего спасли. Мені де жұбайымды да уақытылы емдеп аман алып қалды. Осы үшін де ризамын. Тіпті көзіме жас келеді. Рафаэль Рашидовичпен әңгімелескен кезде өздерінің болашақ жоспарларымен бөліскен болатын. Жақында тағы жаңа құрылғылар аламыз деді. Мен шын жүректен жоспарларының іске асқанына тілектеспін. Айтарым тек алға. Сондай-ақ клиникада жас науқастар үшін де барлық жағдай жасалған. Мұнда есту мен сөйлеу қабілетін бастан аяқ тексеретін құрал жабдықтар бар. Материалдық техникалық базасы халықаралық стандартқа сай келеді. Сурдолог дәрігер Еркебұлан Қайырұлының айтуынша, сурдологиялық кабинеттердің ашылуы нәрестелердің туа біткен есту қабілетіндегі ақауларын ерте анықтап, олардың одан әрі емдеу мен тексерудің тәсілдерін таңдауға және балалар арасындағы мүгедектікті азайтуға мүмкіндік туғызады. Неміс есту орталығы ретінде, сурдология саласының мамандары ретінде осы санат медициналық орталығы ашылады дегеннен бастап, осы клиникамен қарым-қатынас жасауға шешім қабылдадық. Өткені отоларингология саласында, соның ішінде бізге керекті сурдология саласына керекті барлық жағдай осы жерде жасалған. Сол үшін науқастарға осы жерге келгенде еш күмәнсіз басынан аяғына дейін көмек көрсетіледі деген ойдамын. Санат клиника диагностикалық 16 орталығында жоғары санатты мамандар еңбек етеді. Мұнда барлық жастағы адамдарға сапалы дәрігерлік қызмет көрсетуге толық жағдай жасалған. Осынау медициналық мекеме қызметкерлері алғашқы емделушінің өмірін сақтап қалуға да ықпал жасады. Санат орталығы біз қамқорлықпен емдейміз деген ұранды негізге алған. Жаңа медициналық мекеме Кривокус көшесі 41 мекенжайында орналасқан. Әжірқын Сейсен, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Жас боксшылар арасындағы 5 күнге созылған облыстық турнир мәресіне жетті. Сайысқа 330-дай спортшы қатысып, 160 боксшы жеңімпаз атанды. Аталмыш жарыс қарағандылық алғашқы бокс жаттықтырушыларының құрметіне ұйымдастырылған. Облыстық бокс турнирі Әлия Молдағұлова атындағы мамандандырылған спорт мектеп-интернатында өткізілді. Жарыста 26 келіден бастап 80 және одан жоғары 20 салмақ дәрежесінде боксасты. Рингке 11-12 жастағы балалар шықты. Осы мектептің шәкірті Мейрамбек Таймас 34 келі салмақта жеңіске жетіп, бірінші орынды иеленді. Үш бой өткізіп, біреуінде жезғалған, біреуі Серік Сапиев, біреуі өзі баламен шықты. Бірінші тренер Бакиев Серғазы, қазір спорт интернаттағы тренерім Мирон Өмірсеркович. Бұл жарыс Владимир Маслин, Ярослав Петисов, Анатолий Ярхо, Табыс Қалауып, Олжабай Ноғайбеков сияқты қарағандылық алғашқы бокс жаттықтырушыларын еске алуға арналды. Қанат Жақсыбаев та осы мектептің жаттықтырушысы болған. Сондай-ақ қарағандылық және Қазақстан құрамасындағы боксшылар дайындаған ардагер. Осынау рингте әлем чемпиондары боксасып тәрбиеленіп шыққан қасиетті зал. Болашақтан да зор үміт күтеміз дейді ардагер жаттықтырушы. Бұл турнир өте жақсы өтіп жатыр. Қарағанды боксының тарихында алғаш рет 325 спортшының арасында бокс өткізілуде. Бұл үлкен жетістік. Келешекте бұл ортадан мықты боксшылар шығады деп сенеміз. Қазірде жасөспірімдердің арасында болашағының үміт күттіретіндері көрініп тұр. Орталық өңірдегі боксшылардың ұстазы Олжабай Ноғайбек осыдан 2 жыл бұрын өмірден өтіпті. Олжабай аға Геннадий Головкиннің жаттықтырушысы Виктор Дмитриевті, Қазақстанның спорт шебері Вячеслав Титовскийді, кикбоксингтен әлем чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері Геннадий Папуды және қаншама чемпиондар тәрбиелеген. Жарыс жеңімпаздарының марапаттау рәсіміне Олжабай Ноғайбековтің отбасы мен жұбайы да келді.
лет, наверное, 15 он сам лично выступал. 15 жылда өзі бокспен айналысты, одан кейін жаттықтырушылық қауысты. Қаншама шәкірттерді тәрбиеледі. Өзінің медальдары мен марапаттары да көп болатын. Ұстаздарын еске алып жатқан осы шараны ұйымдастырып жатқан азаматтарға алғыс айтамын. Облыстық біріншілік биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Дәстүрлі сайыс келесі жылда жалғасын таппақ. Бұл жарыста 160 жасөспірім жеңімпаз атанды. Енді олар Жезқазғанда өтетін аймақтық жарысқа жолдама алып, одан Қазақстан чемпионатына шығады. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Сарыға хоккей клубы плей-офф аясындағы ойындарын жалғастыруда. Ақпанның 23-ші күні жарыстың 1-8 турында қарағандылықтар өз айдында Новокузнецктің Металлургіне 1-2 есебімен есе жіберді. Ал қарымта кездесуде сарыарқалықтар 6-1 есебімен жеңіске жетіп, есепті теңестірді. Сәтсіз ойыннан кейін сарыарқалықтарға кеткен есені қайтару керек болды. Бапкердің дұрыс нұсқауы мен ойыншылардың жүйелі шабуылының арқасында қарағандылықтар есепте алға шықты. Кездесудің 6-шы минутында сарыарқа сапынан Олег Ломако қарсыластың қақпасына бірінші шайбаны тоғытты. Арада небәрі 6 минут өткеннен кейін бос қақпаны көздеген Дмитрий Желнеровский есепті еселеді. Дегенмен, қарсыластарда қарап қалмады. Металлург хоккейшісі бірінші кезеңнің соңында шайба соғып, табылдағы есепті қысқартты. Алғашқы кезең 2-1 есебімен аяқталды. Екінші кезең қос қарсыластың қарқынды шабуылымен басталды. Тартысты ойын өрбігенімен, төреші металлургтердің бір ойыншысын тәртіп бұзған үшін мұз айдынынан аластатты. Бір ойыншыға кем ойнағанын ұтымды пайдаланған Сарыарқа хоккей клубы есепті 3-1 жеткізді. Шайба авторы Станислав Алишевский. Үшінші кезең басталысымен 8 секунд өткеннен кейін сарыарқалық Данил Ердаков қарсылас команданың екі ойыншыға кем ойнауын қапы жібермей тағы бір шайба соқты. Есеп 4-1 жетті. Ал арада 1 минут өтісімен ақ Олег Ломако дубль автор атанды. 5-1 есебін көп уақыт тұрақтатпай Эдгар Сиксна шайба санын 6-6 жеткізді. Ойын тартысты өтті. Біз бүгін кем ойнау арқылы көп нәрсені санамызға түйдік. Үйге оралған соң қателіктерімізді ескеріп, бүгінгі ойын тактикасын сараптамадан өткіземіз. Басқа айтарым жоқ. Келесі кездесуге тыңғылықты дайындаламыз. Қанша шайба соғылғаны маңызды емес, ең бастысы ойынның нәтижесі. Себебі бұл плей-офф. Кешегі ойында сәл босаңсып қалдық. Командамыздағы бірнеше ойыншы плей-оффта бірінші рет ойнады. Бүгін біз қаншама ойыншыға артық ойнасақ та, кем ойнасақ та ойынның озық үлгісін көрсеттік. Тағы да айтам, таблодағы есеп маңызды емес. Кездесу өте тартысты өтті. Плей-офф кезеңіндегі жалпы есеп 1-1. Үшінші және төртінші кездесу ақпанның 27-сі мен 28-інде Новокузнецк қаласында металлургтердің мұз айдынында өтеді. Ерік Нарын, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да көріп тамашалайсыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.